Табиғат апатынан зардап шеккен Қарағанды облысының ауылдарында су астында қалған үйлерді сүру шаралары басталды. Бүгін 10-нан астам құрылыс техникалары өңірдің Ғабиден Мұстафин ауылындағы апатты баспаналарда жермен жексен етті. Қазіргі кезде ауылда 72 тұрғын үй жарамсыз деп танылып отыр. Бірақ жергілікті шенеуніктер сараптама қорытындысынан кейін бұл көрсеткіштің 2 есеге көбеюі мүмкін екенін айтады. Қабырғасы сөгіліп, сылақтары түсіп жатқан бұл үй Ғабиден Мұстафин ауылы Хасеновтар отбасының қара шаңырағы. Атадан мұраға қалған үйлерін аяқ асты келген тасқын суы шайып кеткен. Енді басындағы жалғыз баспанасы мен он шақты қойынан айырылған тұрғындар облыс басшысынан көмек күтеді. Бірақ айдың ішінде тұрғызамыз деп жатыр. Осы жазды бойы бітіреміз деп жатыр. Бірақ қарағандылық шенеуніктер алапат су тасқынан жарамсыз күйге айналған баспаналарды қайта тұрғызуға бөлінген қаражаттың аздығы ететінін жасырмайды. Сөздерінше облыстық және республикалық бюджеттен бөлінген 2 миллиард теңге су басқан 50-ден астам елді мекеннің шығынын өтеуге жеткіліксіз. Бөлінген қаражат әрине жетпейді, сондықтан қосымша ақша бөлінеді, бірақ ол сараптама қорытындысынан соң белгілі болады. Су тасқыннан әсіресе Ғабиден Мұстафин ауылындағы футбольная көшесінде орналасқан үйлер қатты зардап шеккен. Жақын арада бұл көшенің 21 үйі бұзылып, қайта тұрғызылады. Әзірге 72 баспана арнайы құрылған комиссия шешімімен жарамсыз деп танылып отыр. Ал Бұқар Жырау ауданы бойынша 500 үй тексерістен өтіп, 148 баспана қауіпті ғимараттардың тізіміне ілінген. 17 үйдің иесі баспаналарын сүріп қайта тұрғызуға қағаз жүзінде келісімдерін берген. Құрылыс жұмыстары аяқталғанша әкімдіктегілер халыққа уақытша тұрақта қарастырыпты. Үйлер бұрынғы орнына салынады. Оның бәріне жаңағы үй иесілер келісім беріп отыр. Билік өкілдері құрылыс жұмыстарын ағымдағы жылдың қыркүйек айына дейін аяқтауды жоспарлап отыр. Тіпті ол үшін жаз бойы тынымсыз жұмыс істеуге әзірміз дейді. Ал соңғы статистикаға сай су тасқынан 5 көпір құлаған Қарағанды өңірінде 2107 үйдің 92-сі әлі де су астында қалып отыр. Оның үстіне ауыз сусыз қалған 4 елді мекеніне тіршілік нәрі әлі де су таситын көліктермен жеткізілуде. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, информбюро 31-ші арна, Қарағанды облысынан.